Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде ақпараттық танымдық қайырлы таң бағдарламасы. Эфир тізгінінде әдеттегідей менің әріптесім Есбол Төлеміс және мен Сұлтанат Мақсотқызы. Я бүгін қаңтар айының 10-шы жұлдызы, аптаның сейсенбісі екенін естеріңізге сала отырайық. Бүгінгі күндеріңізге тек сәттілік тілейміз. Есбол, күнің сәтті өту үшін міндетті түрде көңіл-күйің жақсы болуы керек. Салтанат ал адамның көңіл-күйі тамаша, жүзі жайдары болу үшін оның бүгінгі күні жағымды жаңалыққа толы болуы керек. Олай болса, қызықты ақпарат, сырлы сұхбат, әсерлі әуен және де әлемде болып жатқан қызықты ақпараттың барлығы да біздің қайырлы таң бағдарламасында. Арнамыз қосулы болсын көрермен. Дені саудың жаны сау деген, күн ұзақ сергек жүрудің құпиясы ол әрине таңғы жаттығу жасау. Құрметті көрермен, біздермен бірге таңғы жаттығу жасаңыздар. Деніңіз сау болсын. Дене жаттығулары адам психикасына оң әсерін тигізеді. Бұны әрине бәріміз білеміз, зат алмасу жақсарады, қан қысымы реттеледі. Ендеше құрметті көрермендер, еш ерінбей таңғы жаттығуларды бірге үйренейік. Қайырлы таң, достар. Мен Вика және Катя. Біз бастаймыз. Соңғы уақытта жиі сұранысқа ие болып жүрген торттардың қатарында қызыл барқыт торты бар. Осы торттың жасалу жолын білесіз бе? Білмесеңіз, біздің тез әрі дәмді айдарынан алыстамаңыздар. Я Есбол, жай бисквит торттарынан гөрі, қазір осында торттар сұранысқа ие сияқты. Менің ойымша, оның жасалу жолдары да оңай. Ендеше біздің аспазымыз Нұргүл ханым бізге осы қызыл барқыт тортының жасалу жолдарын көрсетпекші. Ендеше астарыңыз дәмді болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, менің есімім Нұргүл. Сіздермен бүгін қызыл барқыт тортын жасап көрсетемін. Ол үшін 3 жұмыртқа, 300 грамм қант, 250 грамм өсімдік майы, 300 грамм айран, чай қасының ұшымен ас содасы, 320 грамм ұн, какао 10 грамм, 10 грамм қосылғыш қажет. Үш жұмыртқа, 300 грамм қант, 1 жылдамдықпен бастаймыз. Жылдамдықпен
жұмыртқаларды қосып қойып қойғаннан кейін, біз ас содасын қопсытамыз, айранға қосып қопсытып аламыз. Бұл 5-10 минуттай тұру керек осылай. Біздің жұмыртқамыз 2-3 есе өсті. Енді бұған қазір біз өсімдік майын айрамымен араластырамыз. Осы кезде қызыл, бұл қызыл барқыт торты болғандықтан қызыл бояу қосамыз. Тағамға арналған қызыл бояу. Енді мына жерде ұн, какао және қопсытқышты бірыңғай болғанша араластырамыз. Енді үш кезекпен бірінші сұйық қоспадан бастап жұмыртқамен араластырамыз. Осылай кезектен айран және ұнды араластырып шығамыз. Мені көріп тұрғанымызда, бұл торт қызыл барқыт торты болғандықтан түсі қызыл болу керек. А бұның түсі біздің әлі қызылға жетпейді, сондықтан кішкене бояу қосуға болады тағы да. Біздің қамырымыз дайын. Енді мынандай алынатын, асты алынатын форманы. Бұл 24 сантиметр диаметрі пергамент төсейміз. Осылай 3-4-ке бөліп пісіреміз. Көрдіңізді саламыз. 75-180 градуста 10-15 минуттай пісіреміз. Қажетті уақыт өткеннен кейін алып қараймыз. Шпажкамыз таза шығу керек. Міне, корж дайын. Қызыл барқыт тортының кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге 500 грамм сүзбелі ірімшік, творожный сыр, сливочный, сырдың бір түрі, маскарпоны, кілегей, 33%-дан жоғары және қантөт тағы керек. Кілегей қосамыз. 300 грамм. Бұл біздің креміміз. Крем-чиз. Маскарпоны, кілегей және сүзбеден дайындалған. Бұл жерде біздің үш коржымыз дайын тұр. Кондитерлік қапқа не болмаса, жайғана қасықпен алып салуға болады кремді. Соңғы қоржымызды саламыз. Біз тортымызды жинадық. Енді қалауыңызша осылай сәндеуіңізге болады. Жеміс-жидектің түрімен.
Туған жер беу, туған жер, сен ыстықсын біздерге. Мын-мындастан жыр жатыр, халқым басқан іздерде. Керемет, Еспол. Кезек туған өлке айдарына да келіп жеткен сияқты. Бүгін қаламыздағы Юрий Гагарин атындағы балалар кинотеатры туралы аз кем мағлымат беретін боламыз. Ендеше экраннан алыстамаңыздар. Гагарин атындағы балалар кинотеатры Қазақстан Республикасындағы жалғыз мемлекеттік ескі тарихи балалар кинотеатры. Кинотеатр орналасқан ғимарат 1897 жылы салынған тарихи үйлердің бірі. Оған Юрий Гагариннің есімі 1963 жылы берілген. Ал 1999 жылдан бастап Гагарин атындағы балалар кинотеатры мәдени ағарту бірлестігінің филиалы деп аталып келеді. 2010 жылы жол картасы аясында ғимаратқа күрделі жөндеу жүргізілді. Оған ыңғайлы орындық мен жаңа экран орнатылды. Көрермендер залы қазіргі заманғы дыбыс ұстау құрылғыларымен қамтамасыз етілген. Осындай шаһарымыздағы ескінің көзі болса да, өскелең ұрпақты рухани тәрбиелеп, балаларға педагогикалық мәдени тәлім беріп келе жатырған бірлестікті Стародубцева Асия Хамзағызы басқарып келеді. Сонда к нам приходит не только учащиеся, не только дети. Біздер қазір Гагарин атындағы кинозалда тұрмыз. Кинотеатр 1897 жылдан бастап қызмет атқарып келеді. Толықтай күрделі жөндеуден де өтті. Іші таза, жарық, жылумен қамтылған. Кинотеатрда жалпы 19 қызметкер жұмыс жасайды. Біздер тынбай балалар игілігі үшін жұмыс атқарып келеміз. Оларға жаңадан шығарылған отандық деректі фильмдерді, мультфильмдерді көптеп көрсетуге тырысамыз. Сондай-ақ бізде түрлі шаралар атап өтіліп тұрады. Кинотеатрдың негізгі жұмысы балаларға және ересектерге кесте бойынша түске дейін және түстен кейін фильмдер көрсету болып табылады. Кинотеатр көбіне мектеп оқушылары мен жас өспірімдермен жұмыс жасайды. Кинозалда жалпы 175-ке жуық орындықтар орнатылған. Мұнда балалар отандық деректі фильмдер көріп, бос уақытын тиімді өткізе алады. Өз көрермендеріне есігін айқара ашатын Тұңғыш ғарышкер атындағы кинотеатрда биыл да талай шаралар өткізілу жоспарлануда. Бұғы сөзін естігенде әдемі мүйізі бар, үлкен жануар көз алдымызға елестейді. Ал осы кербез де пан анның кішкене түрі де болады дегенге сенесіз бе? Жалпы әлемде біз естімеген, көрмеген, білмеген қызық көп қой. Ендеше бүгін біз сізге де, бізге де қызық болатын пуду деген кішкентай аңмен танысатын боламыз. Бірге көз жүгіртейік. Пуду әлемдегі ұсақ бұғылар тұқымдасына жататын ең кішкене бұғы. Оның екі түрі бар. Оңтүстік пудуы және солтүстік пудуы. Денесінің тұрқыз 80-нен 93 сантиметрге дейін барады. Бойы 30-40 сантиметр. Салмағы 7-10 килограмм тартады. Жаңа туған кезінде тұрқы 15 сантиметр, салмағы небәрі 450 грамм ғана болады. Басқа бұғылар секілді оның да мүйізі бар. Бірақ ұзындығы 7-10 сантиметрге дейін ғана жетеді. Еркек түрлерінде анық көрінетін мүйізі, ұрғашы пудуларда жүнінің арасынан аса байқалмай қалады. Оларда жылына бір рет маусым айында жаңадан мүйіз шығарады. Солтүстік және оңтүстік пудуларының бір-бірінен айырмашылығы жоқ. Тек солтүстік пудулары сәл ірілеу келеді. Негізгі мекені оңтүстік Чили өңірі. Пуду жойылып кету қаупі баран. Тымас түрі қалғандықтан қызыл кітапқа енгізіліп, қатаң түрде қорғауға алынған. Олардың құрып кетуіне екі нәрсе себепкер. Бірі аңшылар болса, бірі жыртқыштар. Олар өте кішкене болғандықтан тез жем болады. Тағы бір басты жауы – ит. Пудудың өзінің де даусы иттің үргені секілді. Сондай дыбыс шығару арқылы басқа туыстарында сыртқы жаулардан қорғай алады. Тірі қалуы жолында топырақ түстес терісі де көз алдап, көңілге медеу болады. Оралда дәстүрлі түрде өтетін 15-ші Ақ көгершін фестивалінің гала-концерті мен марапаттау кезеңі болып өтті. Аталмыш додаға 900-дей жас өрен қатысып, өз өнерлерін үлкен сахнада паш етті. Олай болса, өнер жарысына барып көріп қайтқан тілшілеріміз тарқатсын.
Оралда балалар шығармашылығының 15-ші Ақ көгершін фестиваль байқауының гала-концерті және марапаттау рәсімі өтті. Оған жалпы саны 900-ден астам бала түрлі номинацияларда бағын сынау үшін жастар мәдениет сарайында жиналды. Биылғы фестивальдің өту мақсаты Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына және аталмыш фестивальдің 10 жылдығына орай өтіп отыр. Ақ көгершін балалар қоры бірінші рет Батыс Қазақстан облысына келіп, өзіміздің байқауымызды өткізіп отырмыз. Батыс Қазақстан бүкіл түпкір-түпкірінен біздің талантты және өнерлі балаларымыз келіп, өз өнерін бізге тамашалап отыр. Біздің мақсатымыз еліміздегі балалардың талантын аша отырып, үлкен сахнаға жетелетін сара жолды көрсету. Біздің конкурсымызда биыл 900-дей бала қатысады. Ол балаларымыз ән, би, халық аспаптары, аспапта ойнау, көркем сөз және сән номинация бойынша өтеді. Батыс Қазақстан өте талантты өнерлі балалар көп. Әдеттегідей байқау 7 номинация бойынша өтті. Хореография, вокал, халық әні, инструменталды музыка, балалар сәні, сән театры, ерекше жанр және көркем сөз. Бүгінгі байқауға Атырау, Ақтөбе, Орал облыстарының Шалғай аудандарынан өнерлі өрендер қатысып, бақтарын сынап, түрлі дәрежедегі дипломдар мен грамоталарға ие болды. Бұл жарысқа көптеген қарсыластар, жақсы қарсыластар қатысқан. Біз бұл жарыста скрипкамен бірге биледік, танец скрипкі атауы. Бұл жарыс өте қатты, әрбір қаладан жақсы қарсыластар жиналған. Бұл жарыстан біз жинеміз деп үміттенеміз. Ақ көгершін фестиваль байқауы балаларға арналған жыл сайынғы жарқын және есте қаларлық оқиға. Сондай ақ балалар өздерінің шығармашылық қабілеттіліктерін паш етеді. Көп жылдар бойы жас дарындар өнер жолын осы фестивальдан бастап келеді. Бала үшін дүниеде ең жетілген, білімді де мәртебелі адам оның ата-анасы. Яғни баланың алдында сабырлы да ұстамды болуға тырысу керек. Ата-ана өз баласына үлгі бола отырып, сабырлыққа тәрбиелейді. Иә, әр ата-ана баласы үшін басты тұлға. Дұрыс айтасың, Еспал. Ал балалар ата-аналарын ойын оқи алады дегенге келісесіздер ме? Кішкентай сәбилер өз ата-аналарының ойын оқи алады. Мұны Қытайдың, Эквадордың және Фиджидің ғалымдары анықтапты. Бұл туралы Раус сайты хабарлайды. Бұл үшін олар арнайы зерттеу жүргізген. Зерттеуге қатысушы адам қайшыға ұқсас затты бөлмеге кіріп қояды. Бұдан кейін екінші адам бөлмеге кіріп қайшыны қалтасына салады. Осы кезде балаға қалай ойлайсыз, қайшы қайда деп сұрақ қояды. Мұның бәрі де видеобақылауға алынған. Сұрақ қойылған кезде кішкентай балақай қайшы қойылған жерге қарап дайды екен. Осыдан ақ бүлдіршіндердің ерте бастан ойын жинақтап тұжырым жасай алатыны белгілі болды. Қандай мәдениетте болмасын, баланың бір жарым жасар кезінде дәл осындай ойды оқып қою қасиеті көрінеді. Ал бұған дейін мұндай қасиет 4 және 7 жас аралығында ғана қалыптасады деп келінген еді. Денсаулық сақтау үшін арнайы жаттығулар жасап, дұрыс тамақтанып, жақсы ұйықтап, белсенді нәрселермен айналысу керек. Солардың бірі би. Менің ойымша, Еспол, би денсаулықты да жақсартады, сонымен қатар көңіл күйді де көтереді. Ал сіздер қалай ойлайсыздар, шынымен де би қимылдары денсаулықты жақсартуға көмектесе ме? Сен қалай ойлайсың, Еспол? Сөзің орынды, Салтанат. Иә, ғалымдардың дәлелдеуі бойынша би адам ағзасына өте пайдалы. Бір сағат би билесеңіз, өт жолдары жақсарады екен. Ал 15 минут би қимылдарын орындасаңыз, қан айналымыңыз белсенді түрде айналымға түседі. Аналар мен қыз-келіншектеріміздің қабағы ашық, көңілі тоқ болса, әлемде жайнап тұрады. Ал жаны ауырып, күйзеліп қалса, біз күйзелістен шығатын жолда жақсы білеміз. Ол бимен шұғылдану. Бимен шұғылдану арқылы дене бітімін сымбатты етуге болатынына бәрімізге белгілі. Ал дәл осы би күйзелістен шығудың бірден-бір жолы екенін сіз білесіз бе? Би қозғалыстары сондай-ақ көңіл күйіңізді көтеріп, миыңыздың қарқынды жұмыс істеуіне жол ашады. Жалпы би бұл дене қимылымен көрсетілетін және музыкамен әсемделетін өнер түрі. Яғни бимен шұғылданған адам бұл оның денесі тік ұстайды, өте әсем болады. Бимен жаңа қыздар, әсіресе қыз балалар айналысады. Би біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Ол спорттың түрі деген
есепте есептеуге болады. Қыз балаға денесін тік ұстап, өзін жүріс тұрысын әдемі ұстауға би өте қажет. Ғалымдардың айтуынша, би билеген адам қас-қағым сәтте түрлі қозғалыс жасап, қайда бұрылып, қандай қозғалыс жасаймын деп ойланып үлгіреді екен. Сол мезетте мидың эстетикалық, рационалды, әуенді және эмоцияға жауапты қызметтері бірде іске қосылады. Осы арқылы мидағы нейрондық байланыс нығая түседі. Ал бидің кейбір түрлері әсіресе жұптасып билеу, серігін жетелетін би түрлері үнемі шешім қабылдауды қажет етіп тұрады. Бұл да миға оң әсер етеді. Жалпы спортпен айналысса, адам боласы денесі кішкене қатайып сөйтіп кетеді. Ал бимен айналысқанда кішкене нәзіктеу болып, кішкене бет-әлпетіне көңіл бөледі. Мысалы, қыз бала сахнаға шыққанда, жаңа ансамбльдерін билеп шыққанда, өзін-өзін жаңағы әсемдеп сөйтіп, өзіне-өзі белгілі бір дайындықпен келеді. Сол сияқты ол адамның жаңа денсаулығына бір жағына әсемдікке өте пайдалы. Психологтардың пайымдауынша, қорқыныш пен күйзеліске бір табан жақын, немесе өзіне сенбейтін адамдар көп билеу қажет. Өйткені адамның рухани жанын емдеуге би сөзден де жақсы көмек береді. Егер физикалық жаттығулар жасауға құмартпасаңыз, онда сіз үшін би дене шынықтырудың таптырмас жолы. Қазір би үйрететін үйірмелер мен мектептер жеткілікті. Тек сіздің билеуге құштарлығыңыз болса болғаны. Ең бастысы би әрі салауатты өмір салты, әрі күйзелістен арылу екенін ұмытпағайсыз. Түдіка 42 телеарнасын тағатсыздана күтетін қадірменді көрермендер. Өкінішке орай бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Тек естеріңізге сала кетек, бүгін қаңтар айының 10-шы жылдызы күн сейсенбі. Қайырлы таң ақпаратты сазы бағдарламасына берілген эфир уақыты өкінішке орай осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. ТДК 42 арнасы әрқашан көгілдір экрандарыңызда қосулы болсын ағайын. Алда көретіндеріңіз жұлдыз жорамалайдары. Тоқты. Келер күннің ырысы жетіп артылады. Тек барлығына көңіл бөліп үлгерсеңіз болғаны. Бастаған барлығы сізде жетістікке жетесіз. Ол қызметте болсын, жеке өміріңізде болсын. Шығармашылық жолда жүрген тоқтылардың өмірі жаңа шабытқа толы болады. Торпақ. Салғырттыққа бой алдырмаңыз. Сәл ғана демалысыңыздың өзі жеке өмір жағыңызда үлкен проблемалардың туындауын алып келеді. Сондықтан аса белсенді болып, кішкентай іске де баса назар аударғаныңыз жөн. Егіздер, достарыңызбен жүздесулеріңіз мүмкін. Сізден достарыңыз үлкен жауапкершілікті күтеді. Ең бастысы, бұл күн сізге жағымды жаңалықтармен қатар жағымсызын да тарту етуі мүмкін. Қандай болмасын жағдайда өз-өзіңізге деген сеніміңізді жоғалтпаңыз. Шаян. Жақсы мен жаманды ажырату адам баласына өте ауырға түсетін дүние. Бүгін жұлдыздар шаяндарға барлық жақсы жаманды айырып, таразылай білу қажет дейді. Жақын достарыңыздың сатқындығын сезгендей болуыңыз да әбден мүмкін. Дегенмен барлығына сабырлық танытыңыз. Арыстан, денсаулығыңызға назар аударыңыз. Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын ізде демекші, күннің көзі салқындау күндері далаға шығудан бас тарта тұрған жөн болар. Арыстандардың денсаулығының сыр беретін мезгілі осы айдың аяғына дейін созылуы мүмкін. Бикеш. Қыдыруға дайындалып жатқан бикештердің жолы болмақ. Көңілді дос-жарандардың ортасында көңілді кештер өткізетін уақыт туды. Бірақ жаздай асыр салған шегіртке іспетті болып қалмаңыздар. Қажетті сәтте өз-өзіңізді тоқтата білу қажет. Таразы. Келер күнде өзіңізге көбірек көңіл бөліңіз. Қыруар шаруа жасаймын деп сәтсіздікке ұшырап қалмаңыз. Бұл күн ішінде жұлдыздар сізге белсенді болмауды жорып отыр. Асықпай, аптықпай жасаған ісіңіздің жемісін жейтін боласыз. Сары шаян, бұл күні құлағыңызды жағымды жаңалықтарға түре жүріңіз. Өйткені олар көп болады. Ұзақ уақыт бойы мазалаған шаруаларыңыз оң шешіліп, жақсы көңіл күй сыйлайды. Бақытты кезеңдеріңізді отбасыңызбен немесе жақын адамдарыңызбен бөліскеніңіз дұрыс. Мерген, бүгін жеке өміріңізге ерекше назар аудару қажет болады. Абайсыздан жақын адамыңыздың көңілін қалдырып қоюыңыз да ықтимал. Сондықтан ашуыңызды жүгендеуге тура келетін болады. Жалпы бұл күні өзіңіздің ішкі жан дүниеңіздегі өзгерістерге құлақ салатын уақыт. Тау ешкі.
жақындарыңыздан көніңіз қалатын сәттер болуы мүмкін. Мойымаңыз, бар кеткен қателіктеріңізді түсініп, дұрыс шешім қабылдай білген жөн. Қатты шаршап жүргендіктен өмірге деген көзқарасыңыз өзгерген. Бойыңыздағы барлық күш-қуатыңызды жинап, тек алға ұмтылыңыз. Су құйғыш, адамның жаман қасиеттеріне назар аудармаған жөн. Қызметте бір қалыпты болғанымен, отбасыңызда түсініспеушілік орын алуы ықтимал. Жақындарыңыздың жаман жағын емес, жақсылығын көре білгеніңіз өзіңізге де жеңілдік алып келеді. Балықтар, үлкен нәтижеге жету үшін көп күш жұмсау керектігі айдан анық. Сондықтан да қолға алған ісіңіздің барынша нәтижелі болуын қаласаңыз, аянып қалмаңыз. Алтын уақытты қадірлеп, әр сәтті тиімді жұмсай біліңіз.